Өтірік скорыйдың киімін киіп келіп алып үйге. Балалар ұрлайтын адамдар екен, достар. Бала ұрлайтын адам екен ғой бұл. Мен білмей қалдым ғой. Тоқта. Сәлем, достар! Біздің каналымызға қош келдіңіздер. Бүгін Ақбота кішкене ауырып қалды. Сонымен біз Ақботаға скорый шақырып қойдық. Сосын кейін қазір Әлихан екеуміз біз ойласып отырмыз, иә. Осы Ақботаның ауырған сәтін пайдаланып, Ақботаға няня боламыз деген видео түсіреміз ба деп ше, Ақботаның қалағанын алып беріп, қалағанын жасап, солай няня видеосын түсіреміз ба деп Ақбота, Әлихан екеуміз ойланып отырмыз. Соған қазір идея құрып отырмыз. Қазір скорыйда келіп қалу керек. Біздің Ақбота мына жерде жатыр демалып, температурасы кішкене түскен сияқты. Бағана қатты шығып кеткен болатын, дәрі беріп жатқызған ғой. Сонда да врачтар келіп бір тексеріп кетсінші деп скорый шақырған болатынмын. Қазір келіп тексеріп кететін болады. Екеуі қасында қарап отыр әпшесіне, иә. Ертең Ақботаға няня боламыз деген видео түсіреміз. Ақботаның қалағанын жасайтын боламыз. Тағы да түсіреміз. Есік ашылғандай болды, иә, скорый келіп қалды ау деймін уже. Көріп те. Бізге келіп қапты үйге. Саламатсыз ба? Бала жаңа залда кіре берді. Қазір тексеріп, бір тексеріп шығады. Температурасы көтеріліп жатыр ше қызымның. Әлихан, тоқта. Кешеден бастады ғой негізі, температура кешеден бері шығып жатыр да. Қайтып шығады, қайтып түседі, сондай болып жатыр. Тамағы ісіген ба, мүмкін, соны білмей жатырмыз. Бір тексеріп неғып берсеңіз жақсы еді. Әлихан, қойшы жаным, Ақботаны тексеріп жатыр. Жаңа температура шыққан еді бұның, қазір түсіп қалған сияқты. Тағы бір көре салыңыз. Бағана 38,5 болды. Енді жайлап жайлап түспесе ше. Сондай болып жатыр. Әде, жаным, былай қаша, әпшені тексеріп жатыр. Жақсы ма? Өкпесі таза, сыр жоқ. Сырыл жоқ па өкпесінде? Аха. Қазір. Кән. Қол, саусағыңды бер, Ақбота. Кәне, тексер. Сәл тұра тұрасың енді, Ақбота. Кішкене тұра тұр. Тамағын көреміз ғой, маған кішкене ісіген сияқты болып көрінді да. Қанша болып тұр? Түсіп қалған иә, сәл де болса. Жақсы, иә. Температурасы жақсы, жаңа түсті. Жүрек соғысы жақсы ма? Жақсы. Жақсы, иә? Кәне. Аузыңды аш. Тамағын көресіз ба? Тілің шығар. Аха. Тамақ кішкене қызарған. Содан температура шығуы мүмкін. Содан беріп жатыр ма температура тамақтан, иә? Жаңағы бланкісін толтырып жатыр енді. Әде, келе ғой, жан. Енді ары қарай назначение жазып бересіз ба, қалай болады? Жағдайы жаман емес, бірақ бір тексеріп алу керек. Больницаға қазір алып кетеміз. Сол жерде анализ жасап, инфекция бар ма, жоқ па тексереміз. Соған ба, бірақ бармай ақ қояйықшы ол жаққа. Үйде жатып ақ емделгеніміз жақсы біз негізі, больница қажет емес бізге. Ол жерге жатасыздар ма, жатпайсыздар ма, өз еріктеріңізде, бірақ бәрібір апарып тексерту керек. Обязательно тексерту керек болып тұр ма? Иә. Баланы киіндіріп дайындаңыз. Аха. Ақбота, жүр, киінейік та, жүр. Қалың киімді киіп алайық. Қайтып келеді екенбіз, Ақбота. Бір тексеріліп аламыз дейді. Бармасақ болмайды екен. Давай, киініп алайық. Қалың курткаңды киіп аласың, иә? Әлихан, сен қал, Ақбота, жүр. Қорқақ, ол тексеріп жүр. Мама, Ақботаны алып қашып кетті. Қайқа кетеді ол? Жүр, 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 жүр. Жынды ма? Ол біздің кәдімгі шақырған өзіміздің жедел жәрдем ғой. Қайда алып кетеді оны? Осы жаққа қарай кетті ма, Әлихан, бері кел. Әлихан, ей, Әлихан, Осы жаққа қарай кетті ма? Точно. Жүр. Ана жер көктайғақ. Масқара. Мына жақта артқы есік бар, достар. Сол артқы есікпен шығып кетті ау деймін олар. Масқара, қайтып ұстаймыз енді? А, осы жақпен шықты ма? Ё-моё, ашып алған ғой мына жақты. Достар, біз оған докторға сеніп келсек, адам ұрлайтын адам екен, достар. Скорыйдың киімін киіп алып келіп үйге. Шүкір, шүкір, Әлихан. Достар, біз оларға сеніп үйге шақырып жүрсек, сөйтсек, өтірік скорыйдың киімін киіп келіп алып үйге, балалар ұрлайтын адамдар екен. Достар, мен білмей қалдым ғой. Ойбай, тоқта. Ойбай, Әлихан, жетіп алдым ғой уже. Әлихан, жетіп алдым уже. Мен сізді баламды емдесін деп шақырсам, қызымды ұрлап кеткеніңіз қалай болды сіздің? Сізді мен полицияға ұстап беремін. Достар, осымен біздің бүгінгі видеомыз аяқталды. Бұл сіздер үшін жасалған, сіздердің көңілдеріңізді көтеру үшін жасалған мини фильм болатын. Видео сіздерге ұнады деген ойдамыз. Видео ұнаса, міндетті түрде бізге тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар, достар. Келесі Келесі видеода видеода кездескенше кездескенше сау сау болыңыздар. болыңыздар. Қазір сіздерге видео түсіру барысында болған түрлі қызықтармен бөлісіп өтетін боламын. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Есік ашылғандай болды, иә, скорый келіп қалды ау деймін уже. Қазір. Кән, қол саусағыңды бер, Ақбота. Деді. Доктордың өзі білмейді дейді. Больницаға қазір алып кетеміз. Сол жерде анализ бар ма? Тек Болды. Сізді мен полицияға ұстап беремін сізді.